Құрметті онлайн жаттығу лагерінің қатысушылары, бас сарапшылар, сарапшылар, мен біріншіден осы лагерді ұйымдастырған ұйымдастырушыларға алғыс айтқым келеді. Қазір елімізде болып жатқан осындай қиыншылық жағдайлардың кезінде біз бір бірімізбен пікір алмаса алмай, тәжірибе алмаса алмай, кездесе алмай, көптеген қиыншылықтар туындаған болатын. Осы онлайн жаттығу лагерінің арқасында біз бір бірімізбенен тәжірибе алмастық, пікір алмасып, өзіміздің осы чемпионатқа дайындықтарымызды көрсеттік. Ал қатысушыларымыз да бір бірімен кездесіп, өздерінің жұмыстарын көрсетіп, өте жақсы, көптеген жақсы мағлұматтар алды. Онлайн жаттығу лагерінде болған сергіту жұмыстары, ондағы психологтармен жұмыстар бізге көп көмегін тигізді. Алдымызда келе жатқан ұлт, Астанада болатын ұлттық чемпионатымызда жеңіске ұмтылуға, жеңіске ынталануға бізге көп септігін тигізеді. Сондықтан алдымызда өте жақсы жағдайларда кездесуге қатысушыларымызға, сарапшыларымызға сәттілік тілеймін. Амандықпен кездескенше, сау болыңыздар.